Қанат Ислам кәсіпқой бокстағы мансабы жаңа биікке көтерілген сәтте мұндай қиындыққа ұшыраймын деп еш ойламаған. Спарринг барысында алған жарақаты боксшыны ұзақ уақытқа спорттан шеттетті. Мен отан Америкада жасаттым. Енді ол кісілер менің желтоқсан айына дейін басқа көп жұмыстармен айналыспауымды сұрады. Соның өзіне шыдамай келіп 3 ай киетін гипсті мен 1 айда шешіп сап, дәрігерлермен жұмыс істедім. Қанат қазіргі таңда Алматыдағы физикалық оңалту және қалпына келтіру орталықтарының бірінде ем алып, тиісті жаттығуларын жасап жүр. Қанат Ислам біздің орталықта 3-ші апта ем қабылдауда. Сол аяғының бұлшық еті 2 есеге кішірейіп кеткен. Жарты жыл бұрын ота жасатса да қалпына әлі келмеген. Ол алдағы 2-3 айда толыққанды жаттығуына орала алады. Бұрынғы промоутері Нельсон Лопеспен келісімшарт аяқталып, Қанат өз ісін жүргізуді бүгінде әйгілі Эгис Климасқа сеніп тапсырған. 2017 жылдың 9 қыркүйегінде Астанада Брэндон Кукты нокаутпен ұтқан соң қандасымыз жекпе-жекке шыққан емес. Енді рингке тезірек оралуға құлшынысы зор. Желтоқсан айында да жекпе-жектер болды маған. Дайын болсам осы айдың өзінде жекпе-жектерге шығуыма мүмкіндік болды. Дәрігерлер сәл қорқытып айтады ғой. Сезесің ғой, жақсы болсам, егерде мүмкін кешіккенде май айында шығып кетуге тырысамын. Жарақаттан соң кезінде WBA-ден көшін бастап, WBO, WBC тұжырымында үздік-үштікті түйіндеген қазақ боксшысының келешегіне күмәнмен қараушылар көбейгенде, Қанаттың оларға берер жауабы мынадай. Маған біреу баға берсе, міне қазір маған кеп, Пакьяо кеп, Қанат, қайтесің бокс болмайды, тастап кет десе, мен ойлансам болады да. Ал өзі кәсіпқой бокстың не екенін білмейді. Рингке шықпаған, мұрны қанамаған біреулер отырып саған баға берсе, кетші ар дейсің ғой, барып наның жеш дейсің. Биыл 35-ке келетін Қанат Ислам кәсіпқой бокста 40 жасына дейін жүруге даяр. Себебі басына түскен қиындықтарға қарамастан жеңіліп көрмеген спортшымыздың чемпион атанамын деген ұлы мақсаты еш өлмеген. 7-8 ай маған үлкен бір қиындықтар болды деп айтам. Осы спорттағы біздің артымыздан еріп жатқан інілерімізге осындай бір қиындықтардан өту арқылы бір үлгі бола алатын шығармыз деп ойлаймын.